Денис Теннің қазасына кінәлі деп танылған Нұралы Қиясовтың әкесі өз ойымен бөлісті. Тек біздің арнаға ғана берген сұхбатында ол күні кеше 18 жылға бас бостандығынан айырылған ұлын ақтап алуға әрекет етпейтінін айтты. Өйткені істің өзгеретініне үмітін үзген сияқты. Ал ел ішінде болған жайттан соң бұл отбасының бірден әлеуметтік жағдайы жақсарып кетті деген сөз тараған еді. Оның да анықтағанын әріптесім Нұрадин Рақай мерекеге арнайы барып біліп қайтты. Ел назарын ерекше аударған жайт бұл әулеттің еңсесін езгені айтпаса да аян. Тілдеп, күндеп, көптің көзіне күйік болғандай күй кештім дейді әкесі. Маңдайға жазған жазатайым жағдайға жұрттың жазғыра көрмеуін жалына сұрайды. Алтайдан бері жеке жүздеспесе де бір сәт тергеуде тілдескен олы пышақ сілтемегенін айтып қалды дейді. Алайда бәрін емес, бір шындықты бүгіп қалғанына сенімді. Ақыры ақталмасына көз жеткен соң апелляциялық шағым түсірмейтінін айтады. Қалай оңай болды. Қамалған бала қамалды, не аламыз? Қолымыздан ештеңе келмейді. Күні кеше 18 жыл бас бостандығынан айырған соттың соңғы шешімін тыңдауға анасы мен ағасын жіберіпті. Өзі мал жайға қарайтын жан болмай жалғыз қалыпты. Ал бұған дейін Денистің анасы Оксана Тен айтқандай, Қиясовтар әулеті күрт байып кетті дегеніне келіспейді. Жасырар жайым жоқ, қорадағы әр төл сырғасымен тіркеулі дейді. 96 жылғы машина. 5-6 жыл болды алғанымызға. Мал алды десе, малымның есін бәрі өкіметті тіркеуді селсебетті. Енді байып кеткен іштеңгеміз жоқ ол. Елдің айтып атқан жаласы оны сол. Осылайша Денисті өлтіріп, дәулет бітті деген айыпты жоққа шығарды. Жұпыны болмасақ та, үй шаруасын жұтатқан жайым жоқ дейді. Айта кетейік, 24 жастағы Нұралы Қиясов отбасындағы 4 баланың екіншісі. Нұрайдын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы.